Кеш жарық, құрметті көрермен, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ораза қабыл болсын. Бүгінгі тақырып Рамазан сабыр мектебі. Осыған қатысты сұрақтарыңыз болса, төмендегі нөмірге хабарласыңыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы, діни білім және кадр даярлау бөлімінің меңгерушісі Смайыл Сейітбеков. Қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Ораза қабыл болсын. Ораза сабыр мектебі деген тақырыпты таңдап отырмыз. Енді жалпы оразаны сабыр айы деп айтамыз ғой. Әуелі сабыр сөзіне толықтау анықтама беріп кетсеңіз, сол арқылы. Бисмиллахиррахманиррахим. Жалпы сабыр деген сөз бұл араб тілінде Құранда Алла Тағаланың мұсылман пендесіне бұйырған әмірінің бірі, сабыр ету деген. Және де Алланың 99 есімінің бірі сабыр. Бұл деген сөз мұсылман адамның жалпы алғанда адамзаттың қандай да бір іс мәселесінде сабыр сақтауын бұйырады адам. Мұсылман адам үш жағдайда сабыр сақтайды. Біріншісі құлшылық кезінде, екіншісі басында қандай да бір іс жаңа апат келген кезде, қиыншылық келген кезде, үшіншісі күнә жасамау үшін сабыр жасайды. Бұны енді қысқаша тарқатып айтатын болсақ, біріншіден құлшылық кезінде сабыр. Айталық, мынау ауа райының қолайсыздығына, яки болмаса судың суықтығына, ыстықтығына, және де сол секілді жаңағы денсаулығының сыр беруіне байланысты, жаңағы жаяулатып болсын мешітке бару, жаңағы осындай күннің ыстығында ораза ұстау, ұзақ күнге ұстап, жаңағы оразасын ұстап, құлшылығын жасау дейміз, міне осының барлығында мұсылмандарды сабыр сақтау керек. Ой, мен шаршап кеттім, мен ондай едім, мұндай едім деген сөз, ол енді мұсылман адамға осы тұрғыдан ол келмейді. Сондықтан біріншіден бұл мұсылман үшін құлшылықта сабыр қылу керек болады. Мысалы, қазір біздер енді қанша уақыт ораза ұстаймыз. Сағатымызды есептесек 17-18 сағатқа шейін бар адам. Бірақ сол аралықтың ішінде біздер жаңағы бір үзім нан немесе бір жұтым суға да шыдаймыз, сабыр етеміз. Өйткені бұл құлшылықта сабырлық болады. Екіншісі, басқа бір іс түскен кезде сабыр болу. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, сабырдың ең жақсысы дейді, ең дұрысы дейді, басқа сабыр жаңағы бір іс түскенде қиыншылыққа ұшыраған кезде сол кездегі сабыр міне сол сабыр болып есептеледі дейді. Сондықтан да адам болғаннан кейін қуанышты да қайғында үнемі ол бастан кешіреді. Сол жағдайдың барлығына сабыр ете білу керек. Бір күні Мұхаммед пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қасындағы сахабалармен бірге кетіп бара жатқан кезде жаңағы қабірдің қасынан бір әйел кісінің жаңағы қабірді құшақтап жылап жатқанын көреді. Себебі ол жерде әйел кісінің перзенті қайтыс болып, соны қайғырып, жаңағы бауыр еті баласы болғаннан кейін мұңайып жылап жатқанын көреді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям әлгі әйел кісі айтады, сабыр ет дейді ғой. Енді пайғамбарды танымаған ол әйел кісі пайғамбардың бетіне қарайды да, сенің басыңа осындай іс түссе көрер едім дейді ғой. Өйткені бауыр еті баланың қайтыс болуы ана үшін де, ата әке үшін де өте ауыр ғой. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям үндемей кетіп қалады. Ол оқиғаға куә болған сахабалар әлгі әйелге айтады, сіз дұрыс жасамадыңыз дейді. Ол Мұхаммед пайғамбар еді дейді саллаллаху алейхи ва саллям. Сіз оған бұлай неге сөйледіңіз? Яғни дөрекі неге сөйлейсіз дегенде қылады ғой. Сонда әлгі әйел, мен танымадым ол кісі, ұят болды менікі деп ардақты пайғамбарымыздың артынан үйіне барып кешірім сұрайды. Мен сізді жаңа танымадым, мен перзентім қайтыс болғаннан осындай бір қатты жаныма батқаннан кейін жыладым. Енді ол енді табиғи дүние ғой, сол үшін мен ағаттық кетті, кешіріп қойыңыз дегенде Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сол әйелге айтады, сабырдың негізгісі дейді, осындай басқа іс түскен кезде өз өзін ұстай білу дейді. Енді үшіншісі, күнә істемеуге қатысты сабыр сақтау. Жалпы адамның бойында әрқайсының өзіне бір тән мінезі болады. Ашушаңдық болады, шыдамсыздық болады, дөрекілік болады, яки болмаса басқа да өзінің адам бойында сондай бір мінездері бар. Сол кезде ол сол бір күнәлі іске ұрынбау үшін өзін өзі ұстай білетін болса, міне ол үлкен сауап, сабыр. Мысалы, бір күні Хазіреті Али радиаллаһу анху пайғамбарымыздың енді сахабасы ғой, дұшпандармен шайқасып жатқан кезінде бір жаңағы дұшпанды жерге жығып енді қылышпен ұрмақ шаппақ болған кезінде жатқан әлгі дұшпан Хазірет Алидің бетіне түкіріп жібереді ғой. Сол кезде көтерген қылышын түсіреді, сабыр сақтайды. Неге? Алғашқыда ол жаңағы дін үшін жаңағы кәпірменен соғысып жатқан еді, бірақ бұл жолы оның бетіне түкірген кезде оның нәпсісі оянады ғой. Сол кезде мен күнәлі іс жасамайын деп көтерген қылышын қайтып түсіреді де бұрылып кетіп қалады. Сонда әлгі мүшрик енді құдай сіздің бір Хазірет Алидің ісіне таңырқайды да қасына барып сұрайды ғой, сен мені неге өлтірмедің дейді ғой. Мен жаңа сенің бетіңе түкірдім ғой, намысыңа тиетін іс жасадым дейді. Сонда Хазірет Али айтады, жоқ дейді, мен сені бірінші соғысқанда дейді құдай үшін осы сені өлтірмекші едім, бірақ сен менің бетіме түкірген кезінде менің жан дүниемдегі нәпсім қозды.
сол кезде мен сені өлтірсем, қылышымды сермесем, мен Құдай үшін емес, өзімнің ішімдегі жан дүниемдегі жеке есебім ретінде сені өлтірмек. Сол үшін мен оны әрсек бармадым, сабыр сақтадым деді. Сондық. Қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, сұрағын тыңдап алайық. Кеш жарық, сіз эфирдесіз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Ассалаумағалейкум, айтыңдар, ораза қабыл болсын. Амин. Сұрағыңыз бар. Мен бір сұрағым бар еді. Туысқандарымыз бар еді. Ағаңыз, жеті бала шағасы бар. Әйелі қайтыс болған туған пітір садақа белгі бола ма? Әрине, енді шариғат бойынша пітір садақа мұң мұқтажға, жетім жесірге, қарып қасірге, міскіндерге беріледі. Сол себептеден сіз айтып отқандай, расында да жетім қалған жағдай болса, жағдайы қиындау бір жағдай болса, онда ондай азаматтарға да туған туысқандарға беріледі. Бірінші кезекте садақа деген нәрсе бұл ағайын туыстан басталады. Өйткені Мұхаммед пайғамбарымыз айтады, саллаллаху алейхи уассалам, бір мұсылманға бір садақа берсең, ол саған бір сауап дейді. Егер де көршіңе садақа берсең, екі сауап дейді. Өйткені ол көрші болғандығы үшін, әрі мұсылман болғандығы үшін. Үшінші, егер ағайыныңа садақа берсең дейді, ол саған үш сауап болады дейді. Өйткені бірінші ол мұсылман болғандығы үшін, екінші сенің көршің, үшіншіден сенің ағайындық, жаңағы туыстық қарым-қатынасыңды ары қарай атқарған міндетің үшін дейді. Сондықтан да бұндай жағдайда расында да өзіңіз куә болған болсаңыз, ондай кісілерге садақа, пітір садақасын және де зекетті де беруге болады шариғатта. Түсінікті, енді сабыр мәселесіне қайтарлайық. Біз жалпы сабыр ету керек деген кезде бір жоқшылық, кедейшілікті көз алдымызға елестетеміз. Ал негізі сабырдың шарттары мен түрлері бар ма? Әрине, сабырдың шарттары көп қой. Мысалы дейік, жоқшылыққа сабыр ету деген бір басқа да, басқа түскен іске төзу деген бір басқа. Адам қандай да бір іске сабыр ету мүмкін, жаңағыда айтқаным секілді құлшылықта, күнәлі істе, яки болмаса басқа бір нәрсеге бойын алдырып алмау үшін ол адам сабыр сақтайды. Ал енді амалсыз жағдайға қалған кезде ол адам төзімділік танытады. Бұл екеуінің айырмашылығы. Сол үшін шариғат айтады, бұл сабырдың түрлерінің ішінде ар-ұятты сақтауға сабыр жасау керек. Шайтанның азғыруына ілеспеу үшін сабыр ету керек болады дейді. Жақсы мінез құлыққа ие болу үшін сабыр ету керек болады дейді. Және де жаңағы мал дүниесі кемігенде сабыр ету керек. Басына бір іс түскенде сабыр ету керек дейді. Яғни адамның әрбір іс-әрекетіндегі оның жасайтын амалына байланысты сабырдың осындай түрлері бар. Сол себепті бұл жерде сабыр мен төзімділікті арасын ажыратып алғанымыз дұрыс болады. Бірақ мұсылман адам менің тағдырыма, пешенеме осылай жазған екен деп сабыр қылатын болса, әрине бұл сабырдың ең дұрысы. Өйткені құдайсыз қурай да сынбайды дейміз. Алла тағала мұсылман адамның, кез келген адамның маңдайына жазған, оның қалай болатындығы, не істейтін деген, қандай қуанышқа, қандай қайғыға душар болатындығы жазғандықтан, мұсылман адам соның барлығын, жақсылықты да, жамандықты да бір Алладан деп білгеннен кейін, соның бәріне сабыр қылса, ол сабырдың түбі жемісі жәннет болады дейді. Өйткені Алла Құранда айтады: «Ей иман келтіргендер, Алладан сабыр менен жәрдем тілеңдер». Сабырлардың баратын жері жұмақ болады дейді. Сол үшін мұсылман адам сабыр сақтауға тырысады, өйткені бұл Алланың беретін артында үлкен бір сыйы дейді. Қазақта сөз бар ғой, сабыр түбі сары алтын дейді. Сондықтан сабырдың орны өте зор. Түсінікті, бізге хабарласқан тағы да көрерменіміз бар екен. Кеш жарық, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз ба, сұрағыңызды қоя беріңіз, тыңдап отырмыз сізді. Сұрағымыз мына тікелей эфирге қонағымызға еді. Мендегі сұрақ мынадай: қарызы бар адам ораза тұтпайды дейді. Осыған байланысты әзіргі таңда қарыз болу мүмкін емес. Кредиттің өзі жалпы қарыз деп қарызды тастайды деген сияқты. Қарызы бар адам ораза ұстау керек пе, жоқ па? Иә, түсінікті. Рахмет. Жалпы енді мынандай жағдайларды біз көп естейміз. Өздеріңіз жолында жүргеннен кейін намаз оқымайтын адам ораза ұстамау керек екен. Жаңағы қарызы бар адам қажылыққа бармау керек екен. Қазір енді бұл апамыздан, жаңағы қарындасымыздан сұрау естіп отқандай, ораза ұстамау керек екен деген секілді. Жоқ, шариғаттарында бұл ереже жоқ. Ол қарыз болады ма, болмайды ма, қандай бір жағдайға ұшырай ма, ұшырамай ма, бұл бес парыздың бірі ораза болғандықтан оны әрбір адам ұстауы керек. Және де бұл жерде намаз оқу міндетті дегенде қағиданы біздер жаңағы терістейміз. Өйткені мұсылман адамның бес парызы бар. Осыны ұмытпау керек. Бірінші, Алланың жалғыз және бір екендігіне сену. Екіншісі, намаз оқу. Үшіншісі, ораза ұстау. Төртіншісі, зекет беру. Бесіншісі, қажылыққа бару. Бұлардың әрқайсысы жеке-жеке парыз. Қайсысын кім орындаса сауап алады, орындамаса күнәсін алады.
Сондықтан намаз оқыса өзінің сауабын алады, оқымаса өзінің күнәсіне жауап береді. Ораза ұстаса өзінің сауабын алады, ұстамаса өзінің күнәсіне жауап береді. Сондықтан да біреуін жасау үшін екіншісі міндетті түрде болу керек деген талаптың шариғатта жоқ екендігін ескертеміз. Сол себепті жаңағы сұрақтың да жауабы, қарыз бар адам ораза ұстауға болмайды деген нәрсе жоқ. Ол керісінше оразасын мойнындағы парызы ретінде ұстауға міндетті. Түсінікті. Енді жалпы осы оразаның міндеттерінің бірі сабырға шақыру деген мәселе бар. Қазіргі заманда адамда агрессия көп, бәрі агрессиялы. Ораза ұстаған кісі ашуланбау керек, ораза ұстаған кісі жанжал шығармау керек дейміз. Ал егер біреу сізге келіп жанжал шығарса, не істейміз? Қалай сабыр сақтау керек? Енді бұған қатысты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллам айтып отыр ғой. Ораза ұстаған адам тіліне ие болсын дейді. Егер біреу келіп дейді, оған тисетін болса, балағат сөз айтатын болса, намысына жаңағыдай қажайтын бір іс-әрекетке баратын болса, менің аузым берік деп айтсын дейді. Менің аузым берік деп айтып, бұрылып кетіп қалсын дейді. Міне бұл жаңа айтқанда құлшылықтағы сабырлық. Өйткені ол сол жаңағы оразаның сауабынан құр қалып қалуы мүмкін. Сол күндік оразасын сауабын барлығын далаға жіберу мүмкін. Сол үшін қандай жағдай болмасын, мұсылман адам осы агрессиясында, яки болмаса біреудің ауыр сөздерінде де Рамазан айында мен оразамын деу керек. Сол кезде ғана оның сауабына қол жеткізеді. Қайшы жағдайда сауаптан біз махрұм қаламыз. Өйткені Мұхаммед пайғамбарымыз айтады, саллаллаху алейхи ва саллям, қаншама адамдар бар дейді, ораза ұстайды дейді. Бірақ мына тілге ие болмағаннан кейін жаңағыдай агрессияға яки болмаса біреудің айтқан сөзіне сөз қайтарып жаңағы басқа да бір ауыр сөздерге кетіп қалуы мүмкін. Сондай адамдар бар дейді. Олардың дейді табатын пайдасы дейді тек таңнан кешке шейін аш жүруден басқа ештеңе жоқ дейді. Оларға сауап жоқ деп тұр бұл жерде. Сондықтан да Рамазан адамды сабырлыққа үйретеді. Рамазан айы бұл сабыр айы. Рамазан айы мұсылмандарға шыдамдылықты, төзімділікті үйретеді. Өзгелерге артық сөз айтпауға тәрбиелейді. Жалпы жан дүниеңіздегі нәпсіңізді, мен деген нәпсіңізді және де біздің азғыратын шайтанымызды тізгіндейтін ай. Сол үшін ардақты пайғамбарымыз айтады, Рамазан айы келген кезде жұмақтың есіктері ашылады, тозақтың есіктері жабылады, шайтандар шынжырланады дейді. Өйткені сіз сабыр сақтаған кезде шайтанның сізге деген, нәпсінің сізге деген жаңағы үстемдігі төмендейді. Міне бұл сабыр айы. Ал сабыр айында сабырлы бола білген адамға берілетін сауап ол жұмақ. Біз пайғамбарымыздың осы сүйіншін барлық жаңағы көрермендерімізге жеткізгіміз келеді. Түсінікті. Енді отбасындағы сабыр мәселесіне келсек, мынау карантин кезінде зорлық зомбылық күшейген екен әр отбасында. Бұл енді бізде ғана емес, жалпы әлемде Біріккен ұлттар ұйымы да бұл мәселені көтерген екен. Осыған байланысты отбасындағы қарым-қатынасты қалай сақтау керек? Кикілжіңнің алдын алу үшін не істеу керек деген мәселе. Енді бұған қатысты ардақты пайғамбарымыздың жақсы бір өсиеті бар мұсылман баласына. Сендер дейді, әйелдеріңнің дейді, қандай да бір кемшілігін көріп қалсаңдар дейді, сендер ол бойынша оны азғырмаңдар дейді. Сендер керісінше оның басқа да жақсы мінездері арқылы оларды өздерінің әйелдеріңді жақсы көріп отырсыңдар дейді. Өйткені кемшіліксіз адам жоқ. Сол себепті бұл жерде және де пайғамбарымыз әйел затына айтады. Әйел затының ішіндегі ең жақсысы дейді, қараған өзінің күйеуі қараған кезде көзі тоятын әйел дейді. Яғни күйеуінің сөзіне қарсы шықпайтын, күйеуіне сөз қайтармайтын әйел мен ең жақсы әйел дейді. Сол себепті мұсылман адам күйеу ретінде, ер азамат ретінде өзінің мойнындағы міндетін дұрыс атқара білсе, әйел мұсылман кісі де өзінің жаңағы ерінің алдындағы міндетін дұрыс атқара білетін болса, бұндай жағдайға отбасылық жағдайға жаңағы артық әрекетке бармауға болады. Өйткені бұл мұсылманның өзінің қолындағы дүние. Бір күні бір дінсіздің біреуі имамды көпшіліктің алдында бір сөзден жаңылтпақшы болады. Сөйтеді, оның мақсаты қолына бір кішкентай торғайды алады. Көпшіліктің алдында уағыз айтып отқан имамға келіп, мен айтамын дейді, мен қолын алақанымдағы торғай, бұл өлі торғай ма, тірі торғай ма деп сұраймын дейді. Егер өлі торғай десе, алақанын башамды ұшырып жіберемін дейді. Сен өтірік айттың деп дейді. Егер дейді тірі торғай дейтін болса, қысып өлтіремін де, сен өтірік айттың, бұл алақанда торғай, өлі торғай деп айтамын дейді ғой. Сонда жаңағы теріс ниетпен келеді. Имам уағыз айтып отырады, сізге сұрақ сұрауға бола ма? Иә, сұрауға болады. Менің бір сұрағым бар. Менің алақанымдағы торғай бұл тірі ма, өлі ме деп сұрайды ғой. Сонда имам оның қандай ниетпен келгенін сезеді ғой. Сонда былай деп жауап береді. Ол сенің алақаныңдағы торғай, қаласаң сен оны тірілтесің, қаласаң сен оны өлтіресің дейді ғой. Бұл сенің қолыңдағы дүние. Сондықтан да бұл жерде кез келген мұсылман баласына біздің айтарымыз, отбасы ол сізге берген аманат. Қаласаңыз отбасыңызды ойрандайсыз, қаласаңыз олармен тату тәтті өмір сүресіз, ол сіздің қолыңыздағы дүние. Оны сырттан ешкім барып оны түзей алмайды. Мұсылман адам
Аллаға және ақырет күніне иман еткен адам, Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям үмбет болған мұсылман адам, ондай артық әрекетке бармайды. Себебі оның иманы жібермейді. Сол үшін пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям біздерге ескертеді, ең жақсы адам өзінің отбасына жақсы қараған мұсылман дейді. Осы мәселені жалғастырайық. Мысалы, біз білеміз, пайғамбарымыз өз үйінде жаңағы ешкі сауған, өз киімін тіккен деген сияқты. Мына карантиндік, осы карантин жағдайында отырған еркектердің үй шаруасына араласуы, еркектің отбасына көмектесуде үлесі қандай болу керек? Енді жалпы алған кезде, біздің енді кейде қазақи тәрбиеміз жібермейді ғой, жасыратын жоқ. Жаңағы әйел ошаққасында еркісі өзінің шаруасымен жүру керек деген секілді. Шынтуайтына келгенде Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзінің жұбайлардың көмектескендігі жайында деректер бар. Мысалы, ол айып емес, ол күнә емес, бірақ әрине енді бұл жерде әр нәрсенің өз бір шегі болу керек, оны да ұмытпауымыз керек. Өйткені Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям тағы да бір ескертеді біздерге: әйелге ұқсаған еркекке, еркекке ұқсаған әйелге Алла менен оның періштелері дейді қарғыс айтады дейді. Яғни бұл деген сөз әйелдің қылығына кіретін еркекке, немесе еркектің қылығына кіріп жүретін әйелге де бұндай нәрсеге шектеу қойылады. Сол себепті әр нәрсенің өзінің шегі, орны бар. Карантин уақытында болсын, басқа уақытта болсын, мысалы ер азамат өзінің отбасына, әйеліне қай тұрғыдан көмек беруді қаласа, көмектесуіне ешқандай да оның күнә емес, керісінше пайғамбардың сүннеті ретінде қабылдау керек, бірақ әр нәрсенің шегінде ұмытпау керек. Иә, түсінікті. Бізде қоңырау бар ғой, деймін, хабарласаң көрерміз. Кеш жарық тыңдап тұрмыз сізді. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Менің сұрайын дегенім, ораза уақытында бір байқаусызда қан шығып кетеді ғой, жұмыс істеп жатып, қолыңды кесіп алсаң, я болмаса жаңағы мұрның қанаған кезде оразаны тоқтатып қою керек па? Осыған жауап берсеңіз. Түсінікті, рахмет. Енді денеден қан шыққан кезде ораза бұзылмайды. Ол дәретті бұзады. Ал енді мұрыннан қанаған кезде оған мұқият болу керек. Егер де шалқайып жаңағы қанды тоқтатуға тырысатын болсаңыз, керісінше ораза бұзылады. Өйткені ішке қарай кетеді ол. Сол себепті оны мүмкіндігі бойынша сыртқа ағызып керек, содан кейін барып жаңағы басылғаннан кейін ары қарай оразаны жалғастырып кету керек болады. Өйткені денеден шыққан зат, ол қан бола ма, басқа бір зат бола ма, бұл оразаны бұзбайды, жай ғана дәретті бұзады. Осыған мұқият болса болған. Енді кейде адам болғаннан кейін мына қолын қанатып алады, немесе кесіп алады да, деп қан шыққан деп сорып жатады. Бұл кезде ол оразасы бұзылады. Біріншіден. Екіншіден, Алла тағала Құранда мұсылман адамға қан ішпей деңдер дейді. Маида сүресінің 90-шы аятында бұйырады, қан ішпеңдер дейді. Ол адамның қаны бола ма, малдың қаны бола ма, бұл жерде ешқандай айырмашылық жоқ. Сондықтан да оны сорып жұтуға болмайды, түкіріп тастау керек ол жағдайда. Түсінікті. Енді мына мәселеде маған қызық болып отыр. Мысалы, әр жақсылыққа бір 10 сауаптан басталатынын білеміз. Әр нәрсенің, әр амалдың өзінің сауабы бар, оның мөлшері бар. Бірақ тек оразаның сауабы қанша екенін ешкім білмейді, белгісіз. Осының себебін түсіндіріп беріңізші. Өйткені Алла тағала Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, бұл ораза адамның жасаған әрбір құлшылық амалы өзі үшін дейді. Ораза бұл мен үшін жасалады дейді. Сондықтан да оның сауабын мен беремін дейді ғой. Мысалы дейік, қаншама құлшылық болатын болса, сол құлшылықтарға рия деген нәрсе араласады, көз бояушылық деген, мақтан деген нәрсе араласады, оразаға араласа алмайды. Айталық, адам намаз оқыса, кейде айтамын, мен намаз оқимын деп адам мақтанып айтып қоюы мүмкін. Немесе садақа берсе, жаңағы мен пәленшеге кеше садақа бердім деп селфилетіп, немесе жаңағыдай басқа әлеуметтік желіге салып, осындай көмек беріп жатырмын деген сияқты, ол ішіндегі жасағанын сыртқа шығару мүмкін. Қажылыққа барып келсе, қажылыққа барып келсе, мені бұдан кейін қажы деп ата деп шығатындар болады. Ол жаңағы бүкіл сауаптан құр қалады, махрұм болады. Ал күннің ұзағында, аптап ыстықта ерні кезеріп, таңылайы кеуіп, асқазаны сазып, басы ауырып, сондай бір жаққа қатты қиналып жүріп, ораза ұстауға ешкім оны айта алмайды, мен оразамын деп айта алмайды. Өйткені оған шынайтын, соған сенген адам оны орасыз дейді. Оны мақтанып айта алмайды. Сол себепті бұның сауабын Алла тағала мен беремін дейді. Бұның сауабы енді шексіз, біз айта алмаймыз. Өйткені ардақты пайғамбарымыз айтады, адамның екі қуанышты сәті болады дейді. Біріншісі дейді, ауыз ашатын кездегі дұға жасап отырған сәті дейді. Екіншісі ана дүниеде оразаның сауабына қауышқан кездегі сәті дейді. Демек бұның шексіз сауап екендігімізді айта аламыз. Әрине, ол біздің мына жан дүниеміздегі ниетімізге байланысты. Біз қалай ұстадық? Шын ықылас ниетпен ұстадық па? Әлде елдің ұят болмасын, диета әрі диета ұстайын, әрі ораза ұстайын деген мақсатпен ұстадық па? Соған келіп тіреледі. Бұл ораза бір Алланың разылығы үшін деп таңнан кешке шейін нәр татпастан ұсталу керек болған құлшылық. Түсінікті. Бізге хабарласқан тағы да көрерменіміз бар. Кеш жарық.
Эфирдесіз, сұрағыңыз қоя беріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, сұрағыңыз қоя беріңіз. Саламатсыз ба. Менің 80-нен асқан апам бар еді. Ұмытшақ ауруы бар еді. Сол ұмытқан кесірмен кейде тамақ шай ішіп қояды да. Соны көріп тұрып біз ескертуіміз керек па? Жоқ әлде өзі оны түсіну керек па? Соны туралы сұрайыншы дегенмін. Ораза ұстайды екен, иә, түсінікті. Иә, бұған қатысты бірде пайғамбарымыздың уақытынан да оқиға болады. Бір арық кісі, өзі әлсіз бір кісі оразаның кезінде тамақ ішіп отқанын көреді. Енді байқамай ішіп отыр ғой, ұмытып кеткен. Оған енді аса бір ескерту бермейді, өйткені оның жағдайын біліп тұр ғой. Сол себепті бұндай науқас жағдайда, жасы келген жағдайда Алла Тағала Құранда айтады, егер де ол ораза ұстауға қиналатын болса, жасы келген болса, оның орнына фидиясын берсін дейді. Ал енді ол апамыз ұмытып кететін болса, не істеп жатқанын өзі білмей қалатын болса, онда оған сіздер көріп тұрсаңыздар, ескертіңіздер, сол жерден тоқтасын. Ал енді ол кісі өзі әлсіз болып, тамақ ішпесе тұра алмайтын болса, онда үндемей қоя салғанда жақсы болады. Өйткені ол бәрібір де тоқтайды. Белгілі уақытта есіне түскен кезде. Ең дұрысы бұндай жағдайда ескертіп, апа, сіз оразасыз, осы жерден тоқтатыңыз деп ескертсе, оған рұқсат. Өйткені дінімізде айтады, адам ораза екендігін байқамай, білмей, мысалы мен алдымда тұрған суды байқамай жұтып қойсам, ораза екендігі есіме түскен сәтте дереу мені тоқтатуым керек. Бұзылмайды ол кезде. Ал енді ішіп қойдым ғой, енді бұзылды ғой дейтін болсам, онда мен оразамды өз өзім ары қарай бұзып аламын. Сондықтан да бұндай жағдайда мүмкіншілік болса ескертіп, ол кісіге жаңағы ораза екендігін есіне салып, сол жерден тоқтату ең дұрысы болады. Тағы бір көрерменіміз хабарласқан екен. Тыңдап тұрмыз сізді, сұрағыңызды қоя беріңіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Ораза кезінде, осы ораза ұстаған кезде баняға баруға болады ма? Моншаға баруға болады ма? Жалпы алған кезде енді мұсылман баласына моншаға баруға, шомылуға тыйым жоқ. Бірақ бұл жерде жаңағы ұзақ отыруға болмайды. Шайынып шығуға рұқсат бар. Енді моншаға кіргеннен кейін парға кіріп, яки болмаса басқа уақыт, жаңағыдай біраз уақыт іште ыстық жерде отыру, ол енді оразаның бұзылып кетуіне себеп болады. Сол себепті моншаға немесе жаңағы жуынуға тезірек шайынып шығуға рұқсат. Оған шариғат тыйым салмайды. Біз жаңа ұмытып кетіп тамақ ішіп қоятын адамдар туралы айттыңыз, сіз қалай екенін. Енді осы аштыққа шыдай алмай әдейі тамақ ішіп қоятындар бар ғой. Негізі Рамазан мұсылманның сабыры сыналатын кез ғой. Әдейі аштыққа шыдай алмай тамақ ішіп қойғандарға шариғатта оған тағы да айтылған бір ереже бар. Егер де адам байқамай қателік жасап су ішіп қоятын болса, ол бір күн ұстайды орнына. Ал енді бұл жерден аштыққа шыдай алмай, сусыздыққа шыдай алмай, басының ауырғанына шыдай алмастан барып шай ішіп яки болмаса тамақ ішетін болса, ол адам сол жасаған оразасының бұзғандығы үшін, біле тұра бұзғандығы үшін шариғатта оған 60 күн қатарынан ораза ұстауды бұйырады жаза ретінде. Себебі оған шыдау керек еді. Бұл ойыншық емес. Мен шыдай алмай кеттім, аша салайыншы деп айтатын, бұл ондай бір ойнайтын яки болмаса жеңіл қарайтын құлшылық емес. Бұған шыдап бағу керек. Алла өзі оған жеңілдік береді. Сондықтан да егер де біреу солай істейтін болса, онда 60 күн қатарынан ораза ұстайды. Енді 60 күн қатарынан ораза ұстауға да шыдай алмайтын болса, онда садақа береді. Бір күні пайғамбарымыздың құзырына бір сахабасы келеді. Ораза кезінде күндіз келеді, басы салбыраған, жаңағы мұңайып, е Алланың елшісі, ей пайғамбарым, мен сондай бір күнә жасадым, Құдай мені кешірмейтін шығар дейді. Ей, не болды? Мен бүгін ораза кезінде күндіз әйеліммен жақындасып қойдым дейді. 60 күн ораза ұстайсың орнына дейді ғой. Сонда әлгі кісі айтады ғой, мен 30 күнге шыдай алмай осыған барып қойдым ғой, 60 күнге мен шыдай алмаймын, ұстай алмаймын дейді ғой. Олай болса дейді, сен дейді жаңағы 60 күн ұстауға шамаң келмесе, онда садақа бересің дейді. Фидия дейтін дүние бар ғой. Е Алланың елшісі, мен садақа беретін жағдайым жоқ дейді. Яғни беретін ақшам жоқ дейді. Сондай бір кезде пайғамбарымызға бір корзинка дейміз ғой, енді құрма алып келеді. Сонда әлгі жігітке айтады ғой, мә, мына құрманы ал дейді. Кедейлерге, осы жағдайы жоқтарға өзіңнің жаңағы атыңнан жаңағы оразаңның каффараты дейді, жазасы, соның өтемі ретінде апарып бер дейді ғой. Сонда әлгі сахаба тағы айтады, е Алланың елшісі, ей пайғамбарым, Мәдинада дейді, менен кедей адам жоқ қой дейді ғой.
Сонда пайғамбар сам күледі, мә, алып кет, үйіңе барып, бала шағаңмен же дейді ғой. Сондай дүние бұл жерде. Егер де ол расында да шыдай алмайтын болса, онда кафарат жағы несін беру керек болады, фидиясын беру керек болады. Өйткені шариғат соны бұйырады, әдейілеп істеуге болмайды. Түсінікті, бізде қоңырау шалған тағы да көрерменіміз бар. Сіз эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Сұрағыңызды қоя беруіңізге болады. Кеш жарық. Сәлеметсіз бе. Саламатсыз ба. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Хай, мен сұрағым, ер мен әйелдің арасында ауыз ашқаннан кейін жаңа қарым-қатынас жасауға бола ма, болмай ма, сол туралы білмеймін. Түсінікті. Иә, бұғанды қатысты Алла тағала Құранда ескертеді. Рамазан кезінде ауыз ашқаннан кейін түнгі уақытта ер мен әйелдің сөзге қатынасына рұқсат, онда ешқандай күнә жоқ дейді. Сондықтан да шариғатта күндіз рұқсат етілмегенмен кешке рұқсат етілетін дүниелер, бұл кәдімгі күнделікті өміріміздегі жағдайлардың барлығына жаңағы кешкісін ауыз ашқаннан кейін рұқсат беріледі. Енді ораза жалпы бай мен кедейді бір теңестіретін уақыт, сондай мезгіл. Ауқаттылар таңнан кешке дейін аш жүріп, кедейлердің жағдайын халін біледі, түсінеді. Ал жағдайы мүлде жоқ адамдарға ораза ұстауға міндет пе оларға? Енді мынаны ұмытпау керек. Жаңа айттық қой, исламда 5 парыз бар деді. 5 парыз бұл адамның әрбірінің мойнындағы жеке парызы. Бұны біреу мойнына ала алмайды, біреу өзінің жауапкершілігіне ала алмайды. Оның атынан біреу өте алмайды. Әркім мойнындағы парызды. Әрине, шариғатта бұл ислам діні жеңіл дін. Шариғатта егер де ол адамға, кедей адамға ораза ұстауды бұйырады, бірақ оның денсаулығы шыдамаса, ораза ұстауға мүмкіншілігі болмаса, демек ол оның фидиясын беру керек. Ал енді жаңа айтқаным секілді, фидиясын беруге де оның жағдайы жоқ. Өз кедей болса, денсаулығы да жарамаса, кедей болса, фидия беруге мүмкіншілігі болмаса, Алла тағала ол адамға ораза ұстауды міндеттемейді. Өйткені Алла Құранда айтады: "Ла юкаллифуллаху нафсан илля вусаха" дейді. Яғни сендердің шамаларың келмейтін нәрсені сендердің мойындарыңа жүктемеймін дейді. Сол себепті бұл жерде өзі тұрмысы нашар болса, денсаулығы сыр берген болса, ұстауға мүмкіншілігі болмаса, Алла көруші, ол адам мойнынан ораза түседі. Біз тікелей эфир болғаннан кейін күнделікті көп деген көрермендер хабарласады. Тағы да бір көрерменіміз бар екен хабарласқан. Тыңдап тұрмыз, сіз эфирдесіз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Менің саламатсыздар ма, ораза қабыл болсын. Менің бір сұрағым бар еді. Менің қызым судорога ауруымен ауыратын еді. Ораза ұстаған кезде ауырып қалса оразасы бұзылмай екен. Енді бұндай жағдайда шариғатта жаңағы естен танып құлау дейміз ғой. Естен танып құлаған кезде ораза бұзылмайды, керісінше дәрет бұзылады. Сондықтан да егер сондай бір жағдайға душар болып жатса, оразасын ары қарай жалғастырады. Өйткені бұл белгілі бір сәтте болатын дүние. Ондай кезде дәрет бұзылатындығы шариғатта ескертіледі. Ораза бұзылмайды. Амандық болса, Алладан дұға етіңіз. Алла тағала сабыр берсін. Бір күні Мұхаммед пайғамбарымыз осындай бір әйел кісі келеді. Алланың елшісі, мен кейде осындай жаңағы ұстап қалады дейді. Содан мен есімнен танып құлап қаламын. Сол кезде дейді, мен дейді әурет жерлерім ашылып қалады. Енді естен таныған адам білмейді ғой. Мен маған сіз Алладан дұға тілеңізші дейді ғой, осы шипамнан айығып кетейін дейді. Сонда пайғамбарымыз айтады, саған қаласаң дейді дұға етейін, осы науқастығыңнан жазылып кет, қаласаң дейді сабыр ет дейді. Алла тағала бұның сыйы ретінде саған жұмақты нәсіп қылады дейді ғой. Сонда әлгі әйел ойланып тұрады да, онда мен сабыр етейін, сіз Алладан тілеңізші, егер мен жаңағыдай сондай бір жағдайда есімнен танып судорогамды ұстап құлап қалып жатқан болсам, Алла тағала маған сонда жәрдем берсін, жаңағы ұятты жерлерім ашылып қалмасын дейді ғой. Осылайша пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ол әйелге дұға етеді. Сонда кейінгі сахабалар айтады ғой, жұмақтық әйелді көргілерің келсе ана әйелге қараңдар деп көрсеткен екен. Сол себепті бауырымызға да біздің тілейтініміз, Алла сізге сабыр берсін, Алла тағаладан дұға етейік, мына қасиетті рамазан айында Алла сіздің қызыңызға шипа берсін. Рахмет. Бізге берілген уақытта аяқталып қалыпты. Студиямызға келіп осы салихалы әңгіме айтқаныңызға, көрермендердің сұрақтарына жауап бергеніңізге, пайдалы кеңесіңізге алғыс білдіреміз сізге. Амин. Құрметті көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы діни білім және кадр даярлау бөлімінің меңгерушісі Смайыл Сейітбеков болды. Біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз. Сау саламат болыңыздар.